Баршаңызға сәлем, достар! Бүгін сіздермен біргелікте таңғы асқа банан қосылған дәмді әрі жұмсақ панкейк дайындаймыз. Бізге қажет болады жылы сүт және 2 жұмыртқаны шағып аламыз. Қант немесе қант ұнтағын қоссаңыздар болады. Енді барлық қоспаны жақсылап араластырып аламыз. Ұнды илектен өткізіп саласыздар. Және ұн салып жатқан уақытта разрыхительді салып араластырып аламыз. Қаймақ тәріздес қою масса дайын болды. 2 бананның сыртын ашып турап аламыз. Сұйық май немесе еріген сары майды қосып араластырып аласыздар. Енді бананды салып, жақсылап араластырып аламыз. Дайын болған массаны қызып тұрған табада орташа отта 2 бетін пісіріп аласыздар. Көріп тұрғандарыңыздай, панкейктердің беті қызарып, әдемі болып шығып жатыр. Дайын болған панкейктерді алып, тәрелкеге саласыздар. Панкейктерді 2-ге бөліп, біреуіне бал қосып, ал екіншісіне ерітілген шоколад қостым. Таңғы асымыз дайын болды. Сіздер де міндетті түрде дайындап көріңіздер. Дәмі өте керемет әрі жұмсақ болып шығады. Видеоға лайк басып, каналға тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған супер келін Диана.